Кеш жарық, құрметті көрермен, эфирде бүгінгі қала бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Әйгерім Шыңғысқызы. Кеше, яғни 5-ші желтоқсан күні халықаралық еріктілер күні болған. Осы айтулы мерекеге орай бүгін бізде Эко Арсу волонтерлық тобы қонақта. Және де осы топ жақында жыл волонтеры 2021 халықаралық сыйлығының егері атанды. Ендеше бүгінгі бағдарламамыздың қонақтары мен таныс болыңыздар. Жұбанов жылуы Эко Арсу волонтерлық қозғалысы жетекшісі Шудабаева Айнұр Бақытжанқызы және де осы топтың координаторы Жағалбай Әсем Ғабдулқызы. Сәлеметсіздер ме? Студияға қош келдіңіздер. Бүгін біздің шақыртуымызды қабыл алып келгендеріңіз үшін алғыс айтамыз. Енді осы Эко Арсу экологиялық қозғалысын кімдермен құрдыңыздар? Осы қозғалыстың мақсаты не? Және де осы қадамға не түрткі болды? Ең алғашқы сұрағымыз сіздерге осы. Рахмет. Эко Арсу экологиялық ұйымын негізінен осы университетіміздің студенті, біздің жетекшіміз Софиева Айгерім құрған болатын. Біздің жетекшіміз мектеп қабырғасынан бері жанда қоғамдағы экологиялық мәселелерге қызығатын жан болған еді. Осы университет қабырғасына келгеннен кейін осындай Эко Арсу атты экологиялық ұйымды ашып, экология қызмет етіп келеді. Қазіргі таңда клубымызға 3 жыл болды. Осы 3 жылдың ішінде біздер экологиялық мәселелерді және қоғамдағы мәселелермен айналысып келеміз. Құрметті көрермендер, міне бүгін біз экология тақырыбын қозғаймыз. Егер де осы тақырыпқа орай өзіңіздің бір ойыңызды қосқыларыңыз келсе, хабарласыңыздар, немесе қонақтарымызға сұрақтарыңыз болса, мархабат, байланыс нөміріміз 222-333 және де WhatsApp желісі де сіздер үшін қызмет көрсетеді. 8701-380-94-94 біздің байланыс нөміріміз. Енді облысымызда табиғатқа жанашыр адамдар көп пе? Және де сіздерді көбінесе қоғамда кімдер біледі, кімдер қолдау көрсетеді, және де топта бүгінгі таңда қанша ерікті бар? Жалпы біздің топ ол үлкен құрамда, қазіргі таңда 130-дай еріктілеріміз бар. Біз тек экологиялық жағдаймен ғана емес, сонымен қатар қоғамдық жұмыстармен де белсенді араласамыз. Университет ішінде болсын, облыс деңгейінде, қала деңгейінде болсын, өзімізді жақсы көрсете жатырмыз. Енді қазір кезде біз Ақтөбе ДШИ волонтерлық қозғалысымен тығыз байланыстамыз, жұмыс жасаймыз. Сонымен қатар сол Ақтөбе ДШИ волонтерлық қозғалысымен тығыз байланыс болғандықтан біз көптеген шараларда бірге жұмыс жасаймыз. Яғни осы 5 пункт бар дедіңіз, де қаламызда осы пункттерге кез келген қала тұрғыны қоқысты сұрыптап тапсырып, осындай азын аулақ табыс тапа алады. Түсінікті. Енді осы былтырдан бері қаламызда қоқыс мәселесі жиі көтеріліп жатыр. Әлеуметтік желіде болсын, осы көп жазып жатыр. Енді осы мәселеге қатысты өздеріңіздің ойларыңыз? Қазіргі таңда біз мойындауымыз керек, бұл қоқыстардың мәселесі екі жақтан да кінә бар, яғни тұрғындар жағынан да, үкімет жағынан да бұл өзекті мәселе десек те болады. Көбіміз білетінде біздер тұрғын қалашықтарда, яғни үйлердің жанында үлкен қоқыс жәшіктері тұр. Оны біздің тұрғындарымыз былай қарап отырсақ дұрыс пайдалануды білмейді. Яғни біздер үйден шыққан жай ғана мусор жандай қоқыс қалташаларын ғана тастамайды, оған жандай үлкен жиһаздарды, шкафтарды тастап жатады. Бұл өте жаңағыдай ауыр жағдай болады, өйткені бұл үкімет тарапына да жандай қолайсыздықтар әкеледі. Ал бұларды жандай үлкен жиһаздарды өзіміз, яғни тұрғындар белгілі бір қоқыс тастайтын пункттерге апарып тастаса, бұл үкімет жағынан да жақсы болып, жандай үкімет уақытылы қоқыстарды алып кетіп тұратын болатын еді. Енді осы қоқысты тастайтын тұрғындар, олардың қоршаған ортаға берер зиянын білмейтіндер деп айтуға болады. Енді осы қоқыстар мен осы қалдықтардың қоршаған ортаға тигізер берер зиянына да тоқталайықшы. Иә, жаңағыдай тұрғындар көбінесе экомәдениетті көптеп білмейді. Ол экомәдениетті үйрету үшін жаңағыдай оларға да белгілі бір тренингтер или
қағаздар таратылуы тиіс деп ойлаймын. Қоқыстар негізінен адам өміріне де қоршаған ортаға да көптеп зиян келтіреді. Олардың әрбір қоқыстың өзінің ыдырау уақыты бар. Былай қарап тұрсақ, пластик, кәдімгі біз пластик өнімдерін көптеп қолданамыз қазіргі таңда. Ол пластик ұзақ уақыт бойы ыдырайды, яғни 5 ғасырға дейін ол ыдырап болмайды. Ол біздің өмірімізге және біздің ұрпақтарымыздың өміріне көптеп зиян әкеледі. Қарапайым біз тұтынатын полиэтилен пакетінің өзі 15 жыл дегенде ыдырайды. Ол адам өміріне біраз жаңадай зияндарын келтіреді. Я, құрметті көрермендер, тағы да айта өтейік, біз тікелей эфирдеміз. Егер де сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар 222-333 немесе WhatsApp желісіне де сұрақтарыңызды жібере аласыздар. Байланыс нөмірі экранда көрсетілген. Енді Айнұр, өзің айтып қалдың, біз университетте, колледж, мектептерде семинар, тренингтер өткіземіз деп, яғни эко-мәдениетті қалыптастыру үшін. Енді осы бір ұжым, мысалы, сіздерді шақырса, сіздер барып, осындай семинар, тренингті өткізу мүмкіндігі бар ма? Я бізде мүмкіндіктер өте көп. Біз осыған дейін университет ішінде болсын, мектептерде болсын, осындай экологиялық бағытта да волонтерлық еріктілер тобы болғандықтан екі бағытта да біз семинар-тренингтер өткізіп келдік. Әртүрлі спикерлер шақыртып та волонтерлық топтарға волонтерларды, еріктілерді шақыру мақсатында да экологиялық бағытта да көп семинар-тренингтер өткіздік. Облыстық деңгейде жүрген волонтерлар, үлкен өзіміздің ағалы буындар бар. Соларды спикер қылып шақырып, біз солармен тығыз жұмыс жасап, көптеген тренингтер, семинарлар өткізе аламыз. Яғни сізге хабарласса, сіздер әрдайым ашықсыздар, ұсыныстарға. Енді осы айтып жатырмыз ғой, осы экология деп, қоқыс деп, енді пакеттер, полиэтилен пакеттер. Осы полиэтилен пакеттен бас тартайық деген секілді акциялар бүкіл әлемде кеңінен көтеріліп жатыр. Жалпы сіздер осындай акцияларды қолдайсыздар ма? Иә, қолдаймыз. Бұл жаңа да Айнұр айтып кетті, сол полиэтилен пакеттер туралы. Өзінің ыдырайтын уақыты да бар, оның пакеттердің зияны туралы да айтты. Біз сол зиян біле тұра, біз өзімізде қолданып жүрміз. Қазір енді шопер дейді ғой, сондай сөмкелерге, өзімізге арналған, әдейі өзімізге шығарып, өстіп ұстаймыз. Көбіне пакеттерден бізде бас тарттық жалпы. Пакеттердің орнына осындай шоперлер қолдануға болады. Таза әлем өзімен басталады дейді. Енді Айнұр жаңа айтып қалдың, бізде жәшіктер орнатылған деп университет қабырғаларында. Тек бұл университетте ғана ма, әлде басқа жерлерде де орнату жоспарда бар ма, әлде орнатылды ма? Жалпы бұл бағыт, бұл орнату мақсатымыз. Басында бізде жұбановшылар бастамалары деген проект болды. Сол проектте біз өзіміздің жұбамызды қорғадық. Проект қорғадық. Сода біз ақшалай сыйлықпен, яғни жеңгеннен кейін ақшалай сыйлықпен марапатталдық. Біз сол жасаған проектімізді уже университет деңгейінде, университет қабырғасында өзіміз жүзеге асырдық. Қазіргі таңда бұл жәшіктеріміз әзірше университет деңгейінде тұр. Бұйырса, енді алдағы уақытта көре жатармыз. Бізге дәл қазір WhatsApp желісіне келіп түскен бір сұрағымыз бар. Экранға көрсетейік. Мен оқиын, сәлеметсіз бе, маған бір қызығы, бізде мусор қайда өңдейді дейді. Жаңада айту өткенімізде, олардың 5, қазіргі таңда 5 пункті бар. Жилгородокта, Абылхайырханда. Абылхайырханда 2 несі бар, пункті бар. Сосын 11-ші және 12-ші шағын аудандарда бар. Олардың нақты мекен жайын бізге жеке шықса, біз айтатын боламыз. Енді дәл қазір бұл сұрақты біздің эфирге енді қосылған көрерменіміз қойып отырған болар. Біздің көрерменіміз өзінің сұрағына толыққанды жауап алды деген ойдамын. Енді кеше, яғни 5-ші желтоқсан күні, еріктілер күні, халықаралық еріктілер күні тойланды. Енді сіз үшін волонтер дегеніміз не? Волонтер болу дегенді қалай түсінесіздер?
Волонтер дегеніміз бұл волонтер өзінің алтын уақытын өзгеге арнап, өзге үшін жұмыс жасап жүрген еріктілер. 2020 жылы бәрімізге мәлім еріктілер жылы болды. Сол еріктілер жылында көптеген қиындықтар да болды, қазіргі пандемия дейміз ғой. Сол уақытта да еріктілер қарқынды жұмыс жасады. Қазіргі таңда бірнеше клубтар ашылды, бірнеше еріктілер тобы құрылды. Жақсы қарқынды жұмыс жасап жатыр. Бұл ерікті болу дегеніміз еріккеннің ісі емес, еріктілердің ісі. Бізде де сол мақсатта құрылып, сол мақсатта жұмыс жасап жатырмыз. Айнар, сіз үшін? Ерікті болу, бір сөзбен айтқанда, алтын уақытын өзгеге арнайтын асыл жандар деп білем. Еріктінің негізгі қызметі ол жаңадай көмекке зәру адамға өзінде бар жағдаймен көмектесу, қолындағы барды беру деп білем. Оны кез келген адам ерікті бола алмайды, жүрегінде мейірім бар, жүрегі кең адам ғана ерікті бола алады. Енді басында бізде қазір ғой, ерікті деген кім дегенде толықтай жауап береміз. Ал егер де бір 5-6 жыл бұрын ерікті кім деген кезде бірде футболка киіп, жалауды алып, түрлі бір жарыстарға, шараларға қатысып жүретін жандар деп түсінетін біз. Енді қазір бұл ұғымды біз толықтай түсіндік, білеміз қандай жұмыстар атқаратынды, яғни бұл қуанышты жағдай. Енді басында осы ерікті топқа кірген кезде жақындарыңыздан, жаныңызда жүрген достарыңыздан бір сұрақтар болды ма? Сен не істеп жүрсің? Бұл саған не үшін керек деген? Ондай сұрақтар көптеп келеді. Уақытыңды кетіріп не істейсің? Неге жаңағыдай былай қарап тұрсаң, ақша бере ма саған, неге ақшасы жұмыс істейсің деп айтатындар көп болады. Мен өзім ерікті болды, өзім қаладым, өзім жүрегіме жақын болып, жақын болды. Сондықтан мен өзім ерікті болдым. Жаңдай, мен өзім, өз басым жаңа біреуге қол үшін созғаннан, біреуге көмек бергеннен өзім рахат алам. Біреудің қуанғанына мен де қуанам. Түсінікті. Енді жалпы осы біздің облысымызда қазіргі таңда қуанышқа орай топтар өте көп, еріктілер тобы. Не себепті осы Эко Арсу волонтерлық тобына мүше болып кірдіңіздер? Біз енді университет қабырғасына келгенде бізде түрлі клубтар болды, шыны керек, олардан да көрдік, барып та көрдік, қатысып та көрдік, мүшесі де болдық. Но біз осы көбіне волонтер жағына қызыққаннан кейін біз осы Жұбанов жылуын таңдадық. Біздің жетекшіміз болды Софиева Айгерім. Сол жетекшіміз арқылы біраз нәрсеге қол жеткіздік. Қазірде жетістіктеріміз аз емес. Облыс деңгейінде, республика деңгейінде болсын, жетістіктерге көп жете білдік. Ал жалпы сіздерге қолдау көрсететін жандар көп пе? Олар кәсіпкерлер болсын, немесе басқа да жандар бар ма? Иә, бізге негізіне ең бірінші өзіміздің университетіміз қолдау білдіреді. Онан кейін осы жақында облыс бойынша волонтерлар кеңесі құрылған болатын. Бұл кеңестің басты төрайымы, ішкі саясат жөніндегі басқарманың төрайымы Ләззат Оразбаева болатын. Ол кісі бізге қазір осы жылдан бастап бізге көптеген қол үшін беріп келеатыр. Волонтерлар арасында волонтерлық топтарды біріктіріп, бір ауызға шақырып, бірде жұмыс істеуге ұсыныс тастаған болатын. Енді алда қандай жоспарлар бар? Алда бізде қазіргі таңда өзіміздің тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына арналған 32 сәтті акциямыз жүріп жатыр. Алдағы жоспарлар енді біздер бұлай айтсақ, халықаралық деңгейге шықтық, көтерілдік. Енді облыс деңгейінде өзімізді одан әрі танытып, республика деңгейіндегі волонтерлар қозғалысы болу. Енді осы халықаралық жастар сыйлығының егер атандыңыздар, я, осы жылы жеткен басқа да жетістіктерге тоқтала өтсек. Осы жылы біздер осы ішкі саясат бөлімінен, осы волонтерлар жылына орай
мадақтамалар, алғыс хаттар алдық. Және осы жақында батыс өңірінің киелі жерлеріне екі күндік жолдама береген болатын біздің ұйымға. Біздің ұйым көптеген жетістіктерге жетіп жатыр. Экология жағынан да эко-хайкингтер ұйымдастырады, эко-плогингтер ұйымдастырады. Қазіргі таңда жаңағыдай экология бағытында көп неміз тоқтап қалды, яғни біздің қыс уақытында көп жұмыс жасай алмаймыз біздер. Біздің өзіміздің ауысымдық уақыттарымыз бар. Көктем мезгілі және күз мезгілінде біз экологиялық бағытымызды дамытамыз. Енді айтып өткен шаралардың ішінде эко-хайкинг деп айтып қалдыңыз. Бұл қандай шара? Біздің көрермендерімізге түсіндіре өтсеңіз. Эко-хайкинг деген бұл бізде халықаралық жоба болатын, ода жаңағыдай, бұл жерде жарыс түрінде өтет. Қоқыстарды, яғни жарыс түрінде жинап өтетін марафон. Жалпы енді осы эко-арсу қозғалысына кез келген адам мүше бола ала ма, немесе қандай да бір критерийлер бар ма? Кез келген болғанда, уже біз университет қабырғасында болғасын, өзіміздің сол Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің студенттерін, яғни бірінші курстан бастап болсын, екінші курс болсын, жалпы сол университет ішінде болғандықтан университет студенттерін ғана қабылдаймыз. Оған белгілі бір критерийлер жоқ. Жалпы қызығушылықпен келген адам ол әрі қарай өзін дамытып жұмыс жасай алады. Енді осы топқа кез келген уақытта мүше бола ала ма, әлде бір белгіленген іріктеу кезеңдері бола ма? Мысалы, біз оқу жылы басталғанда қыркүйек айында бір қабылдау өткіземіз. Содан соң уже екінші семестр дейді ғой, екінші семестрдің басында тоже бір қабылдау ұйымдастырамыз. Яғни осы қабылданған жастардың барлығы белсенді деп айта аласыз ба? Көп деп емес енді, бірақ андай белсенді балалар болады, студенттер болады, көп деп келет, кейбірі андай қызығушылықпен келсе де қызығушылығы басылып қалатындар болады. Бірақ біздің қазіргі жұмыс жасап жатырған 130 волонтерымыз барлығы белсенді. Барлығы белсенді. Иә. Енді осы еріктілікпен айналысу үшін да көп уақыт кетеді, иә? Ұстаздар тарапынан сіздерге қолдау бар ма? Иә, әрине бар. Бізді ол жағынан қыспайды. Ұстаздарымыз білет, көріп те жүр біздің қарқынды жұмыс жасап жатырғанымызды. Университет басшылығы да қолдап жүр. Үлкен рахмет айтамыз осы орайда. Ондай қатты қысымдарда көрсетпейді, сабақ жағынан болсын, іс-шаралар жағынан болсын, барлық жағынан бізді қолдап отырады. Енді университет ішінде осы қоқыстарды сұрыптау үшін жәшіктер орнатылған айтып өттіңіздер, я жаңа видеода да көрсетілді. Сонда қазір айта аласыздар ма, мысалы Жұбанов университетінің студенттерінің арасында бір экологиялық мәдениет, эко-мәдениет қалыптасты деп? Барынша айталамыз енді қолданыста болғасын, ол әрине кейбірінде қалыптасуы мүмкін, кейбірінде қалыптаспаса да, бірақ жалпы эко-мәдениет көпшілігінде қалыптасты уже. Енді шетелге шығамыз ғой. Шетелге шыққан кезде осындай жәшіктерді көптеп көреміз. Әр көшеде осындай жәшіктер орнатылған. Осындай бір үрдіске біздің еліміз, біздің облысымыз, біздің қаламыз қашан жетеді? Қалай ойлайсыздар? Әлемді өзгерту үшін ең алдымен өзіңнен баста дейді ғой. Сол секілді біз әр адам, әр тұлға өзінен бастаса, оның қасындағыларына, қасындағы жүрген жора жолдастары көріп, оларды таратса, аз уақыт ішінде шетелдегі сияқты эко-мәдениет қалыптасады деп ойлаймын. Ең бірінші жаңадай адам сол өзінен бастау керек эко-мәдениетті қасындағы жолдастарына үйретіп. Рахмет. Енді бүгін біздің шақыртуымызды қабыл алып, студиямызға келіп, осы топ туралы, жалпы қоқыс, экология мәселесін кеңінен енді қозғадық. Барынша шақыртуымызды қабыл алып келгендеріңіз үшін тағы да бір мәрте алғыс айтамыз. Құрметті көрермендер, тағы да айта өтейік. Бүгін бізде студияда қонақта болған Жұбанов жылуы эко-арсу волонтерлік қозғалысының жетекшісі Шудабаева Айнұр және де осы топтың координаторы Жағалбай Әсем Ғабдулқызы. Ал біз сіздермен қоштасамыз, келесі дүйсенбіде дәл осы уақытта, дәл осы студияда қайта жүздескенше.